Айбында армиямыздың даңқты дәстүрі, кең байтақ жерімізді жанқиярлықпен қорғап қалған батыр бабаларымыз бен Отан соғысы ардагерлерінің өшпес ерлігінен бастау алады. Бүгінде әскеріміз тәуелсіз еліміздің берік қалқаны ретінде жауынгерлік шеберлікпен асқақ рухтың озық үлгісін көрсетіп келеді. Бүгін 7 мамыр мерекесіне орай қазақстандықтарды отан қорғаушы күнімен құттықтаған мемлекет басшысы, Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым Жомарт Тоқаев осылай деді. Ел жұртқа ақ тілегін арнады. Құрметті отандастар, баршаңызды отан қорғаушы күнімен құттықтаймын. Бұл мерекеде біз өз өмірін қорғауға арнаған, антына адал жандарға ерекше құрмет көрсетеміз. Мемлекеттік шекарамыз бен әуе кеңістігімізді күзетіп, армия және флот бөлімшелерінде әскери борышын өтеп жатқан барлық сарбазға шынайы ризашылығымды білдіремін. Коронавирус індетімен күрестің алдыңғы шебінде жүрген әскери қызметшілер, соның ішінде арнаулы жиындарға шақырылған азаматтар да алғысқа лайық. Олардың ерен еңбегі шынайы патриотизм мен елге қызмет етудің жарқын көрінісі. Мемлекетіміздің қорғаныс әлеуетін күшейту, әскери қызметшілердің өздерін және отбасын қолдау басты міндетіміз болып қала береді. Сіздерге зор денсаулық, бақ береке және елдік мүдде жолындағы абыройлы әрі мәртебелі қызметтеріңізге толайым табыс тілеймін. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Бұл жер Талдықорғандағы 55-те 14 әскери бөлімі отан қорғаушылар күніне орай біздің мұнда келуіміз тегін емес. Бұл әскери бөлімде Хамитовтар отбасының тұңғышы қызмет атқарады. Әке жолын жалғаған Рауан бұл қызметте 5 жыл уақыт отан қорғау жолында аянбай қызмет етіп жүр. Бір айта кетерлігі, бұған дейін де Рауан Хамитовтың ата-анасы да осы салада қызмет атқарған. Бүгін біз әскери отбасынан құралған жандармен бірге танысатын боламыз. Рауан Хамитовтар отбасының тұңғышы, бала жасынан әскери болуды армандапты. 2010 жылы мектеп бітіріп, Талдықорғандағы орта кәсіптік білім беретін заң колледжіне түседі. Оқуын үздік тәмамдап, 2013 жылы әскер қатарына шақыртылады. Ал еңбек жолын 2015 жылы Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан 55-те 14 әскери бөлімінен бастайды. Міне содан бері бұл салада кинолог қызметін атқарып жүр. Талай қиындықтар, талай не адамдарды ұстадық, шекараны бұзғандарды ұстадық. Қазір 5 жыл болды, қызмет иттермен айналысып келе жатырмын. Жарыстарға белестер қатыстым. 2016, бір жыл өткеннен кейін 2016-тан бастап, біз Шымкент қаласында осы кличкасы ГАИ итмен, наркоразыны итмен, біз не жарысқа қатыстық. Екінші орын алдық жарыстардан. Ең жас маман болдым, аға маман. Қазірге дейін үлгі жарыстарды бермейміз. Бірінші орындамыз осы Қазақстан бойынша, осы ұлттық ұланның арасында. Иә, жас кинолог айтқандай, жыл сайын жарыстарды бермей келеді. Ұлттық ұлан әскери бөлім арасында бірінші орында. 26 жастағы Рауан кіші әскери қызметкерлерге де үлгі. Бар білгенін үйретеді дейді қатарластары. Рауан темірдей тәртіпке бағына білетін, қиындығы мен қызығы қатар жүретін әскери салада қызмет ететінін үнемі мақтан етеді. Оны әріптестері де жақсы біледі. Мен ефрейтор Тұрсынәлі Рауан Хамитұлын осы қызметке келгеннен бері танимын. Осы қызметте бұл әскери қызметші жаман жағынан көзге түспеген, тек қана жақсы жақтарынан командирлердің тапсырған тапсырмаларын уақытылы орындайды. Және де бұл кісінің жасына қарамастан бүкіл тапсырмаларын орындап, және өзінің артынан келе жатқан кіші әскери қызметшілерге үлгілі істерімен көрсетеді. Алдымен біз әскери дегенде тек сап түзеген сарбаз, бұйрық берген сардарды ғана көзге елестетеміз. Ал олардың жеке өмірі күнделікті тірлігі де бөлек. Әскери тәртіппен өмір сүретін бұл отбасы көпке үлгі. Бұл әулетте Рауан ғана емес, оның ата-анасы да әскери адамдар. Әкесі Қайрат Хамитовтың зейнетке шыққанына 9 жыл. Өмірін әскери салаға арнаған ол бүгінде отставкадағы майор. Ал анасы Меруерт Тікенбаева да жарымен қатар әскери салада ұзақ жыл қызмет атқарыпты. 14 жыл ұлттық ұлан 55-те 14 әскери бөлімінде медицина қызметкері болып еңбек еткен. Тіпті Қайрат Тұрсынәлінің үлкен ағасы мен оның балалары да әскери азаматтар. Тәртіп үйде де сақталады бізде. Балаға да үйреттім осы. Келгенде тәртіпті болып, қазімді кенжемді де соған тартып отырмын. Құдай бірсе, бұда енді 4 жылдан кейін армияға барады, айтамын осындай байскаға кір. Элитный войска, жақсы әскер деген. Бұл өзіміздің, қазағымыз, еліміздің тәртібін сақтайтын
профессия. Бұндай профессия ешкім таппайды. Қазір біз запастағы зейнеткерміз. Олымда біздің жолымызды қуып, біздің қуанышымыз болып келе жатыр. Мен артынан ереген інісі, ол да бауырымның жолын қусам дейді. Бізде оған тілегімізді, батамызды беріп отырмыз. Осы балаларымыз, отанымызды қорғаса, халқымыз тыныш болса, аспанымыз ашық болсын дейміз. Бүгін бұл әулет үшін қадырлы күн. Қазақстан қарулы күштері 28 жылдығында ұлттық әскердің деңгейі өсіп, мерейі артқанын мақтан етеді. Жыл сайын бұл күні мерекелік ақтастархан жайылып, отбасы отан үшін тек бейбіт күнде қызмет етуді тілейді. Қазақ болып болмағанда нетерім, өкінішпен өртенерім өтемін. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңырынды әуелетпен кетерім. Елена Серікбайқызы, Ғабит Хабдрахманов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Отанды қорғау және елдің тыныштығын сақтауда әскерилердің еңбегі ерен. Текелі қаласында әскерилер династиясы тұрады. Асанбековтар әулетінің 9 ұрпағы отан алдында қызмет етіп жүр. Күләйша Асанбекова 9 құрсақ көтерген батырана. Күні-түні бала-шағасының амандығын тілеп отырады. Марқұм отағасы екеуі соғыс жылдарында Алдаберген ауылында қылша жинап, егістікте еңбек еткен. Еңбегері медалі де бар. 80-ге таяған кейуана балаларын өмір бойы еңбекқорлыққа баулып, отанға адал қызмет етуге тәрбиеледі. Ол қыздары бір ауыздан әскери қызметті таңдапты. Бұған жолдасы мен атасының ықпалы бар дейді. Осы бірінші баланы атамызға берейік, атам тәрбиелесін деді, жарайды. Оның кейін оқу бітіргеннен кейін жаңағы военный іш неген берем деді, күйеуім айтты. Ойландым да мен өзім жаңғыз болып өсіп едім, осыларым өсін деп, ары ойландым, жарайды барсын дедім. Менің құсатымменен үлкен жаңағы атама берген балам военный іш жүрішке түсті. Әкем Қырғабақов Асанбек осы Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагер, өзі үлкен адам сер жігіт болатын. Украинский фронт деді ғой, сол жаққа келіп, сол жерде өзінің жаңағы әскери жолын бастаған. Әскери медалін 45-ші жылы алған. Әулеттің тұңғышы Рахым Қырғабақов. Ол өзінен кейінгі бауыр қарындасына үлгі болды. Бала кезінен шекарашы болуды армандаған. Әскери борышын Кеңес армиясы теңіз флотында өтепті. Бұл салаға қызығып, Киевтегі әскери теңіз училищесіне оқуға түскен. Жоғарғы оқу орнын тәмамдап, алғашқы міндетін Владивостокта әуе шақтарын тасыйтын алып кемеде бастады. Аға матростан әскери теңіз қолбасшысына дейін көтерілген. Қарулы күштер сапында 27 жыл еңбек етті. Осы уақыт аралығында 7 мемлекетпен еліміздегі солтүстік Қазақстан облысынан басқа барлық өңірде әскери қызметін өтеген. Зейнеткер қазір жас ұрпақ тәрбиелеуге атсалысып жүр. Біздің бауырымыз осындай офицер деп қызығып осы отан қорғау бәрі қабылдады. Ол жағына мен де бір жағынан көмектестім. Өйткені мына әскерде жүргенде адам тәртіпті болады, сыйламды болады, мәдениетті болады деп жаңағы. Өйткені 90-шы жылдары елімізде өздеріңіз білесіздер қандай жағдай болған жаңа. Сондықтан мен інілерімнің бәрін өзім жаңа әскерге тарттым. Сонда қазір 4-ші зейнетте қалғаны мына әскери қатарда қызмет етіп жатыр. Әулеттің 9 баласы әскери жолды таңдады. Оның біреуі қызметте ерлікпен қаза болған. Қазір қалған 8-і құрлықпен теңізде ел қауіпсіздігін күзетіп жүр. Қатарында әскери байланысшы, шекарашы, әскери полиция, әскери техника базасын сақтау қоймасындағы әскери және төтенше жағдай маманы бар. Шені мен қызметтері әртүрлі болғанымен мақсаттары біреу. Әскери қызметке адалдық. Біздің міндет халыққа қызмет. Бұл деген, мен ойлаймын, өмірде ең бұдан асқан жақсы мамандық жоқ деп ойлаймын. Менің де балам менің жолымды қуып, қазір Ресейде сол төтенше жағдайлар министрлігінің университетінде оқып жатыр. Бұйыртса болашақта офицер болам деген ниеті бар. Ердің табысты болуы әйелге байланысты, ал әскеридің жұбайы болу үшін төзімділік керек. Әулеттің тұңғыш келіні Гуля Есемесова осылай деп абысындарына кеңес береді.
қажет болса жас отбасына қолдау көрсетеді. Айдунша жолдасы айлап сапарға кеткенде, үй шаруасымен қатар бала тәрбиесі өз мойнында тұрады. Қызмет бабымен көшіп қону тағы бар. Отағасы зейнетке шыққанша 21 лет қоныс аударыпты. Қызықты сәттер де жетерлік. Олардың ұл қызы да осы әскери жолды таңдаған. Ол ылғи командировкада болды. Бірге пенсияға шыққаннан бастап бірге тұра бастадық қой, сол кезде мен оның қандай екенін сол кезде ғана біле бастадым қой. Бір оқылмаған кітап сияқты. Әскери қызметкердің әйелі болғандықтан біз абысындар бір-бірімізді өте жақсы түсінеміз. Бұл отбасының әрбір мүшесі 7 мамырды асыға күтеді. Әскерилер дастархан басына қатар отырып, аналарының батасын алып, тек қана ерлікпен елдік туралы әңгіме дүкен құрады. Айта кетейік, бұл отбасының 17 мүшесі әскери салада еңбек етеді. Олардың қатарында өздерінен басқа күйеу баласы, келіндері және балалары бар. Барлығы отанды қорғау қастерлі іс деп біледі. 9 мамырдан гүл қоямын алау. Қабырға еске алып, атамды үн қосамын дабырға. Мадина Берқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетсу телеарнасы, Текеліден. Төтенше жағдайлар қызметкерлері өзгенің өмірін құтқару үшін өз басын қатерге тігіп, тілсіз жаумен күреседі. Облыс аумағында тәуелсіздік алған жылдардан бері 3 адам қызмет бабында қайтыс болған. Сала мамандары осы ерлікпен жан тапсырған жігіттердің отбасыларын аралап, моральды, материалдық көмек көрсетуде. Төтенше жағдайлар мамандары қызметтік борышын атқара отырып, қаза тапқандарды еске алу борышымыз деп есепті. Мәселен, Панфилов ауданындағы нөмірі 33-ші өрт сөндіру бөлімінің старшинасы Айсажан Қожамбердиев 2015 жылғы 31 тамызда тұрғын үйдегі өртті ауыздықтау кезінде қаза тапты. Сондықтан да саладағылар осындай жанқиярлыққа барған жігіттердің отбасыларымен кездесіп, жұбату айтты. Мұндай игі шара жылдағы дәстүрге айналды. Өрт сөндіру бөлімі қызметкерлеріне көп рахмет. Әр кезде бізді ұмытпайды, хабарласып, хал жағдайымызды сұрап тұрады. Менің жолдасым сондай жақсы ұжымда жұмыс істепті. Оны ешкім әлі күнге дейін ұмытқан емес. Барынша көмек көрсетіп тұрады. Көп рахмет. Департамент қызметкерлері мен ардагерлері облыс аумағындағы осындай отбасыларын түгел аралады. Шейіт болғандардың туған туысқандары мен жақындарын қолдап, азық-түлік корзиналарын табыс етті. Материалдық көмек көрсетті. Қанша қамқорлық көрсеткенімізбен олардың отағасы жасаған қамқорлықты алмастыра алмаймыз. Бірақ бұл біздің басты міндеттейді сала ардагерлері. Қазақстан Республикасы егемендік алғалы бері Алматы облысы төтенше жағдай департаментінің азаматтық қорғау қызметкері 3 қызметкері қызмет бабында қаза тапты. Қазіргі таңда олардың семьялары, жанұялары қалды. Оларға қамқор көрсету, көмектесу біздің борышымыз. Құтқарушылық мамандығы өте қауіпті және қатерлі. Бұл жерде тек қана батыл азаматтар жұмыс істейді. Құтқарушылар біреудің өмірін құтқару кезінде өз бастарын қатерге тіге тұра біреудің өмірін құтқаруда, өрт сөндіруде үлкен қызмет атқарып жатыр. Төтенше жағдай департаменті қызметкерлері тек бұл күндері ғана емес, жыл бойы ерлікпен жан тапсырғандардың отбасыларына материалдық көмек көрсетуде. От кешкен жандар аман болсын. Алмат Хамид, Ғабит Қабдырахман, Жетсу телеарнасы, Талдықорған.